Я Токаева до сих пор респектую за его международные вот эти вот. Он дипломат классный. Кейбір адамдар үшін Токаев, ал кейбір адамдар үшін Кемелжан Шемеличев. ал біз үшін Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Ол мықты дипломат, және де кез келген жағдайда өзінің салқынқандылығы мен жоғары интеллектін көрсетіп, кез келген қисық сұраққа жауап бере алады. И самый важный вопрос, то, что беспокоит сейчас алматинцев, кадровое решение в отношении Акима, Кушана Сагентаева и его заместителей. Останется ли он на своем посту, будут ли здесь какие-то... А вы сами хотели бы, чтобы Аким остался? Ыңғайсыз сұраққа жауап бере алу сіздерге өмірдегі кез келген салада көмек салатын бағалы және пайдалы қасиет. Сол үшін бүгінгі видеода біз Тоқаев мырзаға әртүрлі ыңғайсыз сұрақтарға жауап беруге көмектесетін негізгі тәсілдерді талдайтын боламыз. Және ең бірінші тәсіл, ол президенттің диалог кезінде қолданатын ең оңай және ең тиімді тәсілі, ол әрқашан өз нұсқаның болуы. Бұл тәсілмен Қасым-Жомарт Тоқаев мырза ешқашан өзін тығырыққа тіреуге бермейді. Вы предпочитаете западных инвесторов, китайских инвесторов, российских инвесторов? У нас нет каких-либо предпочтений, вкусовых предпочтений, я бы так сказал бы. Мы приветствуем иностранные инвестиции в целом. Сіз де бұл тәсілді өз өміріңізде оңай қолдана аласыз. Егер де сұрақ қоюшының ұсынған нұсқалары сізге ұнамайтын болса, ұялмай өз нұсқаңызды айтсаңыз болады. Какая модель ближе для вашей республики, российская или европейская? К чему вы стремитесь как государство? Мы стремимся к своей модели. Тоқаев мырзаның әр сұраққа жаңылмай жауап беруінің екінші және ең маңызды себебі ол ақыл-ой қабілеттерін дұрыс қолдану және дұрыс жерде қолдану. Вы говорили, это известно, конечно, из географии, о том, что есть общая граница между Казахстаном и Китаем, есть республика Синьцзянь, и там правозащитники сообщают о том... Синьцзянь — это не республика, это автономный район. Автономный район. Суар. Да. Извините, это была оговорка. Это провинция китайская, она называется Суар. Білімін дұрыс жерде қолдана білу арқылы ол өзін жақсы жағынан көрсете алады. Және байқасаңыздар, сұрақ қоюшы қателескеннен кейін бірден ыңғайсызданып қалды. Да. Извините, это была оговорка. Жауап беру кезінде дәл факттар мен цифрларды қолдану да сіздің жауабыңызды толыққанды етіп көрсете алады. Ну вот как-то вот задолжали мы теперь Владимиру Путину, да, будем вынуждены идти на какие-то уступки. А вы что думаете по этому поводу? Во-первых, Организация договора о коллективной безопасности является нашей общей организацией. Казахстан, как участник этой организации, в 1992 году участвовал при ее создании. Наш первый президент Нурсултан Назарбаев выдвигал соответствующую инициативу. И я напомню, что она была создана в мае 1992 года, почти 30 лет тому назад. Әртүрлі теңеулер мен метафораларды қолдану да Қасым-Жомарт Тоқаевтың изюминкасына айналып кеткен. Вот им сейчас сказали, все, расследовать, наказывать, чтобы впредь знаете, нам нужно пройти между Сциллой и Харибдой в этом вопросе. Знаете, когда Шолохов отвечал на вопрос, был ли культ личности, он что ответил? Он говорит, была же личность. Кейбір теңеуден кейін қазақстандықтар Google-ға кіріп, оның мағынасын іздеген кездерде болды. Знаете, как в старом анекдоте, а может быть это было правдой, когда Берия пришел к Сталину и сказал, что-то надо делать с писателями. Фадеев пьет, Шолохов пьет, Вишневский пьет, Симонов пьет, Алексей Толстой тоже прикладывается к рюмке, на что Сталин ему сказал, а у меня других писателей нет. Фраза, которую я произнес в отношении Платона, который мой друг, но истинно дороже, это не просто для того, чтобы потешить публику или это фигура речи. Нет. На самом деле, я считаю, что интересы государства, особенно что касается президента, главы государства, должны, безусловно, стоять выше, чем кто-либо. Президент мырзаның нағыз дипломат ретінде қолданатын келесі тәсілі ол басы ашы, соңы балдай тәтті. Я знаю, что вы поэтапно переходите от кириллицы к латинице, и многие это интерпретируют как желание отойти, отдалиться от России. Правильно ли эта интерпретация? Но я думаю, что даже с официальным введением латиницы, начиная с 2025 года, как об этом говорил наш первый президент, все равно как-то параллельно будет существовать и кириллица, и латиница. И нельзя забывать, что именно на кириллице все выдающиеся произведения классиков в казахской литературе в свое время были написаны. Это ведь факт истории. Байқасаңыздар, Тоқаев мырзаның сөздері қатал көрінбеу үшін, ол ең басында латын әліпбиіне көшетінімізді айтып,
одан кейін кириллицаны ренжітпеу үшін кириллицада көптеген ұлы шығармалар жазылғаны жайлы айтып кетті. Бұл президенттің ең қызықты тәсілдерінің бірі. Тағы бір мысал, бірақ бұл жолы басы тәтті, соны ащы. Все же я хотел бы подчеркнуть, что Россия является самым крупным, я бы сказал, авторитетным государством в постсоветском пространстве. Тем не менее, хотел бы выразить некоторые претензии к высказываниям ряда российских депутатов. Абсолютно некорректные высказывания в адрес Казахстана. Бірақ қазақстандықтардың көбісі Тоқаевты соңғы тәсіл үшін ұната бастады. Ол тәсіл бетке айтып тастау. Егер де сізге біреу сын айтатын болса, осы тәсілді қолдансаңыз болады. Вопрос непростой, на него по-разному можно ответить, но все-таки я не могу вас не спросить о вашем взгляде на нашу спецоперацию, на ее неизбежность, как мы здесь считаем, и на ее правомерность, ну и вообще, что вы думаете, и что в Казахстане думают по этому поводу. Мы не признаем ни Тайвань, ни Косово, ни Южную Осетию, ни Абхазию. И, по всей видимости, этот принцип будет применен и в отношении квазигосударственных территорий, коими, на наш взгляд, являются Луганск и Донецк. Это откровенный ответ на ваш откровенный вопрос. Да, спасибо вам, безусловно, за эту откровенность. Кейде бетке айтып тастау ең дұрыс стратегия. Сонымен қорытынды. Қасым-Жомарт Тоқаев сияқты кез келген сұраққа әдемі жауап беру үшін ең алдымен өз нұсқан болу керек. Екінші, ақыл-ой қабілеті дұрыс қолдану. Үшінші, басы ащы, соны тәтті. Және ең соңғысы бетке айтып тастау. Әрине, бұл тәсілдермен Тоқаев мырзаның арсеналы шектелмейді. Сол үшін келесі видеоларда біз оны және басқа да танымал адамдарды талдайтын боламыз. Ол адамдар тек қана саясаткерлер емес, әншілер, блогерлер, актерлар немесе бизнесмендер болуы мүмкін. Ал сен келесі видеода кімді көргің келеді? Осы видеоның астына комментарий жаз, лайк басып кет және біздің каналға тіркел.